Геннадий Головкиннің қарағандылық жанкүйері әлеуметтік желіні дүр сілкіндірді. Арқасына әлем чемпионының бейнесін салдыртқан Денис Давыдовтың суреті ғаламтор қолданушылар арасында қызу талқыға түсіп, түрлі пікірлер туындатты. Басым көпшілігі жанкүйердің бұл қылығын өзін жарнамалаудың амал деп сынға алды. Что непобедимый он человек, и еще не родился тот человек, который сможет победить его. И я ее даже вырезал себе как саундтрек и поставил на мелодию звонка в телефоне. Денис Давыдов бала кезінен спортпен әуестенгендігін айтады. Дегенмен 2011 жылға дейін Геннадий Головкиннің кім екендігін де білмедім деп отыр. Жолдасының кеңес беруімен атақты жерлесіміздің жекпе-жектерін ғаламтордан қарап шыққан Денис әлем чемпионының нағыз жанкүйеріне айналған. Еліміздің абыройын асқақтатып жүрген спортшымызға деген құрметімді осылайша білдірткім келді дейді ол. Мне даже вопрос задавали такой. Бастапқыда арқама GGG деген жазуды саламын деп ойлағанмын, бірақ сосын бұл ойымнан айнып қалдым. Ең қызық арқама сурет салатын күнді суретші дәл Гена мен Джейкобстың шайқасының күніне белгіленген еді. Көп адамдар егер Гена сол күні жеңіліп қалса, Джейкобстың суретін салар ма едің деген сұрақтар қойды. Бірақ мен үшін олай емес. Головкин ол адам, ол Мухаммед Али сияқты тарихта қалатын тұлға. Қарағандылық жігіт денесіне Головкиннің суретін салдырту үшін жарты жыл күткендігін айтады. Бұндай қадамға бармас бұрын ең алдымен өзін моральдық және психологиялық тұрғыдан да дайындаған. Ойын жүзеге асыру үшін 2,5 ай уақытын жұмсап, біраз жүйкесінде жұқартқандығын айтады. Инемен сурет салдың жаныма батқандығы сонша тіпті көзіме жасалған кездерім де болды деп еске алады. Дегенмен мұндай әрекетін құптағандардан гөрі сынға алғандардың саны басым болып шықты. И почему, как бы, я это... Менің тарапыма әртүрлі жағымсыз пікірлер айтылды, арасында әрине қолдаушылар да табылды. Мен бұл сындарға түсіністікпен қараймын. Әркімнің өз ойы бар емес пе айтпақша, бұл суретті әлеуметтік желіге салғанымның себебі еліміз бойынша Генаның суретін денесіне салған үш адам ғана бар. Екеуі шетелде болса, үшіншісі мен, яғни жалғыз қазақстандық боламын. Бұдан бөлек Денистің жұмыс орнында өзінің Головкинге арнаған шағын сурет көрмесі де бар екен. Жанкүйердің ендігі арманы Қазақстан боксының аңызына айналған спорт мен шынайы өмірде жүздесіп, қолтаңбасын алу. Мүмкіндік болып жатса, қыркүйек айындағы Головкин мен Альварестің арасындағы жекпе-жекті теледидардан емес, залдан тамашалауды жоспарлап отыр. Потому что это легенда уже. И неважно, проиграет ли он когда-то. То есть, у меня на спине легенда. Алмас Мұсабеков, Дина Абдығалиева, Исламбек Оспан, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы.